Finans alsızlıktan yuk ademlerinizde en özünüzde kalay korşalamağa bulayaksınız. Sölügü ikon teknologiya hareketinde bank kartanızdağı bolgan akşalardı finans alsızlıktan karlaytağın insanlar kaydede bir amal tavıp yok etpege şalsadar. Olar sizin sezimlerinizden paydalanıp pin kodlarınızdın nomerlerin alsızlıktan arkasından paydalanıp kaytip de bolsın al мага үлгөрөдүлөр. Сонадай кыйын алге сук коллардын обасына ар бир инсан түшпөгө болады. Нэпсе курулар ялган SMS-каларды клиенттерге жиберип, сол адамдардын финанс ягынан байланыш болгон баары маалыматтарын өзлөрүнө көшүрүп алмага үлгөрөдүлөр. Сөйлөй карыяңыз, сонадай өзлөрүн кара кулукларын сол инсанлар калай битиреди экендер. Алсыздырлык банк карталарынан нече курларга сиздин счёттагы акчаны өзлөрүнө көчүрөр үчүн не затлар билмек керектер? Картаңыздын ийесин, атын, тукумун, атасынын аты, картанын номерин, КВС номерин, бу номерди картаңыздын экинчи бетинде тапа болаяк. Кара ниетли адамдар банктын өзүнө дейим ясыртын скимлерлер орнастырадылар. Сонадай алде акча алаяк вакытта пин-кодду колуңуздан яппай номерин салмаңыз. Баары болгон акчаңыз ят кисидин счётуна кетпеге жол табаяк. Эске салмага ярайды. Акчаңызды жок этпеге болады, түкөндө де, кафеде де, башка түрлү офисларда да. Эгер сиз биразга алдансаңыз, башка киши сол вакытта сиздин картаңыздан картке согуп өзүнө алмага болады. Сонада йылымга калай түшпөгө болады. Акча алаяк вакытта банкоматтын үстүндөн яндыларын тескерүүлү караңыз. Неге десең, акчаны урламага сүйгөн инсандар банкоматтын өзүнө де скимерлер орнашпага болаяклар. Ар дайым да пин-кодларды салаяк заманда бир колуңуз менен клавиатурады яппага мутпаңыз. Мобиль банкинде SMS уведомленияларды орнаштырыңыз. Нетпе керек егер сиздин счётуңуздан нерсе курулар акча көшүлген болсолар. Биринчилей тез ок банк кылыкчыларына телсоңуз. Экинчиси картаңыздын ис-аракетин токтотуңуз. Үчүнчүсү соңу этилген банк операциясында сиз ыраазы болмаган акында арызе калдырыңыз. Кибер алсыздырлык. Айтпага сиз ар дайымда банктын кассасынан өз акчаңызды аласыз. Аткөнлөрдү алган товарларыңызга карта менен төлөө этпейсиңиз. Эми сизге SMS келеди, яде хат билдирүү. Сиз көлөм акча ойногасыз, аны алар үчүн сиздин пин-код, башка керектүү маалыматтарды мындай номерлерге тез ок бермек керек деп. Аңлаңыз, сол істің 99% ол алсыздырлықтың обасына түсу, сол қара ниетлі кісілердің үмітін сізді қайдайда амал тауып, ақшаңызды өз счетларына көшірмеге кәрлейділер. Қара ниетлі инсанлардың қолынан қалай түспеске болар. Таныс болмаган номерлерге тел сокпаңыз. Эгер сизге SMS келе калса, сиздин счётка бир ят адамдан билмей бир кесек акча көшүлген деп, эми сол акчанын артына жибермеге тилей болсолар, жибермеге асыкпаңыз. Бас деп караңыз, акыйкатлайда акча көшүлген эми яде көшүрүлмөгөн. Оны сиз банк кылыкчыларына тел согуп билмеге болаяксыз. Бир адамга да, бүтүн да таанымаган кишилерге өзүңүздүн банк реквизитлериңиздин айтпаңыз. Пин-кодду сынылса эми башка керектүү кагыдаларды. Нетпе керекте эгер сиз алсыздырлык менен карлетеген адамдардын колуна түшкөн шакта. Биринчилей, банк кылыкчыларына телсоңуз, ал номерди картаңыздын экинчи бетинде тапага болады. Экинчиси, арызе язбага керек полициянын бөлүгүнө де.
Алсыдырлык пан карлитаган организациялар. Бизим икон куралда Ресейде эң икон алсыдырлык пан карлитаган организациялардын бириси ул МММ болгон. Ул организация өз каракулугун финанс пирамидасынын схемасынан пайдаланганнар. Сонадай организациялар адамдардан көлөм акчады алсыдырлык пан алып, соң артына кайтармайдылар. Сөйлөшөтө сол финанс пирамидалар өз ислерин түрлендіргенлер басқа Йосыппен өз қара ісілерін бадырмаға қарайдылар. Қайтып сақланмаға болайықты сонадай алсудырлықтан. Біріншілер, финанс организациялардың өз ісілерін тура кепте бардыратаған фирмаларда өз лицензиялары болады. Әрдайымда бәрі сіз айқасаяқ компаниялардың бірлік Өкіметлік реестрін Россия Федералдық налог службасының сайтына кіріп қараңыз. Мағлұматлардың үлгісін, образецін тежкерулі оқып қараңыз. Нетпе керек, егер сіз ақшаңызды сонадай алсыдырлық пан карлитаған организацияға көшіріп, ем тамамында бәрі сіздің ақшаңыз жоққа ұсаз болған болса. Біріншілей, сол компанияларға официалы кепте хат беріңіз. Өзіңіздің разы болмаған ісіңіздің ақында претензияларыңызды. Хатты сол организацияға бергеніңіз ақында расписка алмаға да мұтпаңыз. Язе сол хатты регистрациясын етіңіз. Егер сол организацияңыз сіздің ақшаңызды артына қайтармаға ұнамасалар, әлбетте сізге тек бір жол. Ол полициядың құлықшыларының бөлігіне бару болады. Алсыдырлық финанс рыногында. Бізім бәрімізге де есімізде қалған көп инсанлар көлем ақшалардың иесі болған Форекс рыногында. Мұнда бәрі істілер көбінші әлді үшінші әдемінің пәсіреднегімен етілмеге сайды. Ама аңлама керек, мұнда сіз алсыдырлық пан карлейтаған инсанларға рас баға боласыңыз. Бір заманда да байланыс тұтпаға ярамайды, бинар Опсен ларман. Реклама, ем интернет дайым айтып тұрады. Шотлар ашыңыз, икон ем көлем келімдер сізді сақлап тұрадылар. Аяшауда әлдің қайды болаяғына тура явап таппаға бек қиын. Сонадан себеп бәрі рекламаларды, яде басқа айтылған сөзлерге инанмаға ауыр болады. Қалай сақламаға керек алдаулықтан. Егер сіз кенінде сол форс рыногына шығыңыз келе қалса, оны Банк Россия k.b.r.ru сайтына тежкерулі қараңыз. Олардың лицензиялары үйкен әс әтпеге ярайды. Егер сол компаниялар бізім Ресей қыралдың регистрациясын етілмеген болса, абасқа зонада болса, ол сізге бірінші шаң звонок болады. Сіздің алдыңызды қара іспен карлитаған инсанларының бірлері. Өз юқ адемлерге, бөтен де естілі қарт адемлерге білдірулер етпеге ярайды. Қайдейді болсын, бұртана рекламалардың арқасымен үйкен келімлер алаяғына сенім йоқ.